بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونحن على ذلك من الشاهدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمت جماعات بنج رمضان عند استوجبت كان ورزا لرمز قابل بولسن. Жұма күні келген мешітке қадамдарымыз сауаптан болып, Алла Тағала ізгі дұға тілектеріміз қабыл болуын нәсіп етсін. Иншалла бүгінгі жұма намазымызға арқау болатын тақырып «Ислам береке бірлік негізі» тақырыбында болмақ. Алла Тағала Құранда بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام حقيقатында Алланың алдындағы хақиқи шынайы дин ол ислам дейді. Тағы бір аятта Алла Тағала Құранда بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Бүгін сендердің діндеріңді толықтырдым және нығметімді тамамдадым. ورضيت لكم الإسلام دينا және сендер үшін ислам дінімен ғана риза болдым дейді. Алла Тағала осы ислам дінінің негізіндегі амалдарға риза болдым деп, ризалығы осы қасиетті асыл дінде екендігін Құранның түскен соңғы аяттың бірінде осылай баяндады. Ендеше бұл дін ислам кез келген жақсылықты, ізгілікті насихаттайтын дін болып есептелінеді. Ал ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде айтады: «Әл әнбия у ихватун ва динухум вахид». Барлық пайғамбарлар бір біріне бауыр, олардың діндері біреу ғана дейді. Барлық пайғамбарлар бір біріне бауыр, олардың діндері біреу ғана. Яғни бүкіл пайғамбарлар «Ла иләһа илләлла» «Алладан басқа құдай жоқ» деген сөзге шақырған. Яғни түпкі түбірі негізі бір боп есептелінеді. Соңғы дін ислам болса, соңғы пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам ол бүкіл әлемге елші болып жіберілген. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам осы дінді Алла Тағаланың соңғы хақиқи дінін насихаттай келе, Құранның аяттарын халыққа жеткізіп, «Тоха, мә әнзәлнәл Құран әлі тәшқо», «Тоха, біз бұл Құранның аяттарының басында келтірген әріптер», сөйтіп Алла Тағала айтады: «Мә әнзәлнәл Құран әлі тәшқо», біз бұл Құранды бақытсыз болу үшін түсірген жоқпыз дейді.
Негізгі осы діннің, Құранның түсуіндегі мақсат бақытты қылу үшін, адамды бұл дүниеде де бақытты, ахиретте де бақытты қылу үшін түсірген дін екендігін аят көрсетіп отыр. Біз бұл Құранды бақытсыз болу үшін түсірген жоқпыз деп. Ислам діні бүтіндей бір адамды, отбасын, елді, отанды бақыттылыққа нұсқайтын, бақыттылыққа жол көрсететін асыл дін екендігін осы Алла Тағаланың Құрандағы аяты көрсетіп отыр. Алла Тағала ардақты пайғамбарымыздың хақысында былай дейді: Бисмиллахиррахманиррахим, уама арсалнака илля рахматан лил аламин. Ақиқатында біз сені, яғни Мұхаммед пайғамбарды, бүкіл әлемге мейірім қылып жібердік дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам әлемге мейірім болып келген, бейбітшілікті насихаттаушы болып келген. Исламның түбірі сәлем, бейбітшілік деген, бейбіт, амандық деген, бағыну, берілу дегендерді білдіреді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам осы мейіріммен, осы бейбітшілікпен келген пайғамбар болып есептелінеді. Өмір болғаннан кейін Алла Тағала адамзаттың барлығын жаратып, оның ішінде әр түрлі ұлысқа бөлгендерін, руларға бөлгендігін баян етеді. Құранда Алла Тағала айтады: Бисмиллахиррахманиррахим, я юханнас, ей адамдар, инна холякнакум мин закарин ва унса, біз сендерді бір ерден, бір әйелден жараттық. Ва жаалнакум шууба ва қабаила литаарафу, және сендерді ұлтпен, ұлыстарға бөлдік. Литаарафу, бір-біріңмен танысып білу үшін, жақын болу үшін, жауласу үшін, болмаса бір-біріңмен өшпенділік туғызу үшін емес, ұлт пен ұлыстың бөлінуінің себебі бір-біріңмен танысып білісу үшін. Инна акрамакум индаллахи атқакум, алайда сендердің араларыңдағы Алла Тағалаға жақындарың, Алла Тағалаға ардақтыларың, әтқакум, тақуа болғандарың, имандыларың, Алладан қорыққандарың, Алланан тыйылып, тыйған нәрселерін тыйылып, бұйырған нәрселеріне бойысынып әрекет еткен солар Алла Тағалаға ардақтады мекендігін баяндетіп отыр. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өзінің қоштасу қажылығында айтқан сөздерінің бірінде былай дейді: Я айюханнас, ей адамдар, әлә инна раббакум вахид, ақиқатында сендердің құдайларың біреу. Ва инна абакум вахид, әкелерің де біреу. Әлә лә фадлә ли араби әлә әжәми, вәлә ли әжәми әлә араби, вәлә ли әхмар әлә әсуат, вәлә әсуад әлә әхмар иллә биттақва. Ақиқатында сендердің арабтан, араб еместерден, араб еместің арабтан, қызылдың қарадан, қараның қызылдан артықшылығы жоқ, тек тақуалықта ғана деп пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өзінің өсиетін айтқан екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам ислам дінін насихаттай келе, бұл ізгіліктің, бейбітшіліктің діні, бірліктің діні екендігін насихаттап, сахабаларын сондай мәселеге тәрбиелеген екен. Бірде ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның сахабаларының арасында мынандай бір жағдай болады. Баршамыз білеміз, ардақты пайғамбарымыздың мешітінің азаншысы Биләл радиаллаху анху болған. Ол хабаштық,
болып есептеліне түрі қара нәсілді болған. Сонда Абу Зар деген сахаба, ол араб болады. Сол ардақты пайғамбарымыздың сахабасына «Ей қара нәсілдінің баласы» деген сөзді айтып қалған екен. Сөзбен нәсіліне түртісіне тигізе отырып, сондай бір әзіл аралас сөзді айтып қалған жаңағы араб Абу Зар радиаллаху анху. Сол сөзден ренжіңкіреген Биләл радиаллаху анху ардақты пайғамбарымыздың алдына барған екен. «Я Расулалла, ей Алланың елшісі, маған Абу Зар қара нәсілдің баласы деп айтты» дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Биләлдің жүзінен ренжіген күйді көргеннен кейін Абу Зарды шақыртқан екен. Жанына шақыртып, Абу Зарға еш кінәлау немесе тағы басқа сөзді айтпайды, былай деген екен: «Я Абадар, ей Абу Зар, шындығында исламға дейінгі мінездерің, яғни жахилиядағы надандық дәуіріндегі мінездерің әлі бойыңда қалған екен» деп пайғамбарымыз айтқан екен. Надандық дәуірінде исламға дейінгі мінездерің әлі қалған екен деген сөзді ғана пайғамбарымыз айтқан екен. Яғни адамның түр-түсіне кемсіту бұл исламнан емес екендігін пайғамбарымыз осы сөздің астарында баяндап отыр. Сөйтіп пайғамбарымыздың алдынан жылап шыққан Абу Зар: «Я ләйтәни ләм тәлидни умми», шіркін-ай, пайғамбардың аузынан мынандай сөзді естігенше өлгенім артық еді, анам мені тумаса етті деп қатты жылап өкініп Биләл радиаллаху анхуды іздеп кеткен екен. Биләлді кейін тауып алып, Биләлден кешірім сұрап, жылап бауырына басып, басын тасқа қойған екен. «Ей Биләл, кешір, мен исламда жоқ нәрсені айтып қойдым, өзіме бір сабақ берейін, сен мені осы аяғыңмен басшы» деп басын тасқа иіп қойған екен. Сонда Биләл радиаллаху анху ол да көңілдіне жасала тұрып: «Жоқ, мен кешірдім, мен еш уақытта Аллаға бас ұрған, сәжде қойған басты аяқпен баспаймын» деген екен. Сөйтіп екеуі бір бірімен құшақтасып пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өсиетін өзегінен өткізіп, осындай бірліктің негізіндегі пайғамбарымыздың хадистерін өмірлерінде амал қылған сахабалар осындай алтын әріппен жазылатын оқиғаларды қалтырған екен. Ислам діні бұл ізгіліктің діні, жұмсақтықтың діні. Құранда Алла Тағала «Лә икраха фиддин», дінде зорлық жоқ дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам «Яссиру уа ла туассиру», жеңілдетіңдер, ауырлатпаңдар. «Бәшширу уа ла тунаффиру», қуандырыңдар және қаштырмаңдар деген екен. Сондықтан да әр адам ізгілікті насихаттай отырып, ойлануды, шешім қабылдауды адамның өзіне қалтыру керектігін осы аяттар бізге насихат ретінде айтылып отыр. Және Құранда дінаралық бір-бірімен сөйлесу, дінаралық үн қатысу мәселесінде де көп деген Құранның аяттары айтылған. Құранда Алла Тағала Имран сүресінің 64-ші аятында былай дейді: «Уа Мұхаммед, оларға айт», яғни кітабилеріне айт дейді. Мұсылмандар мен басқа дін өкілінің арасындағы үн қатысу мәселесінде: «Ей Мұхаммед, сен кітабилеріне айт». «Ей кітап иелері, сендер мен біздің арамыздағы мынандай ортақ сөзге келіңдерші, яғни Алладан басқаға құлшылық етпейік, оған еш нәрсені ортақ қоспайық, сондай ақ Алладан өзгені бір-бірімізге тәңір тұтпайық. Егер олар жүз бұрса, куә болыңдар, шәксіз біз мұсылман болдық,
деңдер деп Құранның аяты осылай деп баяндаған екен. Яғни бір сондай бір келісімге келейік, бір Аллаға серік қоспайық деген сөзге шақырыңдар деген. Тағы бір аятта Алла Тағала Құранда Анкабут сүресінің 46-шы аятында Бисмиллахир-рахманир-рахим ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن кітап иелерімен ең көркем түрде сыпайылық пен әдептілік сақтап пікір таласыңдар деп Алла Тағала осындай Құранның аяттарын баяндаған. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің заманында римдіктер кітап иелері болған, парсылар отқа табынушылардан болған. Сонда Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның көңілі римдіктерге кітап иелеріне бұрып тұратындығын өзінің өмірінде сирадан біз көріністерді байқасақ болады. Алғашында отқа табынушы парсылар римдіктерді жеңген кезде Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Алла Тағаланың аятын оларға жеткізе отырып, римдіктер түбінде жеңіске жететіндігін сөйтіп мүминдер қуанады деген сөзді баяндағанда біз көреміз. Осындай кітап иелерімен қарым-қатынаста Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам болған. Алғашқы Меккеде ислам дінін ұстау өте қатты қиын болғанның өзінде бірінші қоныс аудару Хабаш еліне болған, Эфиопия еліне болғанын біз тарихтан білеміз. Сонда Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккеде дінін ұстау өте қатты қиын болған өзінің сахабаларына Эфиопия еліне көшіңдер деген. Өйткені онда бір патша бар дейді. Ла язриму индаху ахадун. Оның патшалығында ешкім зұлымдық жасалмайды деген екен. Сөйтіп Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларын Эфиопияға Мединадан бұрын Хабаш еліне қоныс аударған кезде Хабаш елінің патшасы Нәжәши сол мұсылмандарды өзінің қорғанына алып, оларға зұлымдық жасамай, оларға дініне еркіндік бергенін Пайғамбарымыздың өмір баян кітаптарынан біз байқасақ болады. Сонда Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің Мединаға қоныс аударғаннан кейін көптеген кітап иелеріне хат жазғандығы тарих беттерінде бар. Ол Римнің патшасына, Мысырдың патшасына және Хабаш патшаларына Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам исламға шақыру мақсатында хаттар жазып, хаттардың астарына мөрді салып, Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларының қолдарына ұстатқандығын біз тарихтан білеміз. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Мединаның ішінде бірліктің сақталуына өте қатты көңіл бөлгендігі сондай, Мединаның ішінде Абдулла ибн Сәлул деген мұнафиқтардан болады. 200-ді адамдардың басшысы болады. Әрдайым мұсылмандардың арасына іріткі салушы, тіпті ардақты пайғамбарымыздың қызы Айшаға да жала жапқандардың басында осы Абдулла ибн Сәлул мұнафиқ 200-ді адам болады. Олар сыртымен тілімен мұсылман, бірақ ішінен 200-ді адамдар. Сонда Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға Омар сияқты үлкен сахабалар келіп, «Я Расулалла, мұна Абдулла бастаған, Ибн Сәлул бастаған, мұнафиқтар өте көбейіп кетті. Осылардың басын алып, тазартсақ қайтеді? Бұлар өтірік намаз оқып, өтірік құлшылық жасап, арамызға іріткі салуда» деген екен. Сонда Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларының осы жасаған өтінішіне құла айтады, жоқ, егер мен оларды өлтіре бастасам, бұл жерде фитна болады. Яғни Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам өзінің сахабаларын өлтіре бастады деп бүлік шығып кетеді деп Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мұнафиқтардың кім екенін біліп тұрса да оларға ештеңе, немесе оларға сондай бір қуып, әртүрлі оларға қысымшылық жасамаған екен. Тек өзінің сахабаларының Хузайфа сияқты сыр сақтаушы сахабалар болады. Соған сахабаларға қандай-қандай адамның мұнафиқ
мұсылман емес, сырты мұсылман, іші кәпір екендігін, екі жүзді екендігін жаңағы сахабасы Хузайфа бин Яманға атап кеткен екен, айтып кеткен екен. Осыншама, осыншама адамдар, олар шынайы мұсылман емес деп. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның осы Хузайфа бин Яманға айтып кеткен сырын барлығы білет, оған ғана айтқандығын, тізімнің кім екендігін. Сөйтіп Омар радиаллаху анхудың өзі барған екен. Қараңыздар, тақуалық дегеннің орны қандай. Хузайфа бин Яманға барып, ей Хузайфа, айтшы маған, 200-лердің тізімінде Омардың менің есімім бар ма деп, жана қорыққаннан солай барып сұраған екен дейді. Сонда Хузайфа бин Яман көңілінде күдік күмән болмас үшін, жоқ Омар, сен жоқсың, енді ешкімге айтпаймын деп, бұл пайғамбарымыздың сыры деп, өзінің сырын сақтаған екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сол бүлік шығып кетпес үшін, елге тыныштық болу үшін сондай адамдардың өзіне жаңағы пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам ұстамдылық жасағандығын тарих беттерінен, сиралардан біз көрсек болады. Не себепті? Өйткені бүлік шықса, ол жерде берекет кетеді, ол жерде үлкен мемлекеттің немесе мұсылмандардың бірлігі кететіндігін баяндайды. Алла тағала Құранда «Әл-фитнату, уәл-фитнату әшәдду мин әл-қатл» шындығында фитна, бүлік ол өлімнен де жаман деп Алла тағала Құранда фитнаның, бүліктің өлімнен де жаман екендігін Құранда баян еткен. Құранда Алла тағала «Ла туфсиду фил арди бағда ислахиха» жер дұрысталғаннан кейін жерде бүлік жасамаңдар деген Құранның аяты бар. Мұсылман бірлікке, бейбітшілікке үн қосатын адамнан болу керек. Құранда пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хадисінде «Әддәллу алал хайри кафаилихи» жақсылыққа жол көрсетуші сол жақсылықты істегенмен бірдей дейді. Мысалы, бір адамға ізгілікті, жақсы нәрсені біреу үндеп көрсетіп кететін болса, сол жақсылықты әрі қартай кім жалғастырады? Сауабы үйреткен адамға болады. Сол сияқты кімде кім бір бүліктің басына келген болса, бүлік шығарып жерген болса, сол бүліктің адамдардың, елдің іргесі сөгілетін болса, сол бастаған, бүлікті бастаған адамға күнәсі міндетті түрде, сол барлық фитнаның, сол барлық бүліктің күнәсі көрсеткен, жол нұсқаған, сол фитнаға себепкер болған адамның бойында болады екен. «Валлаху ла юхиббу әл-муфсидин» ақиқатында Алла тағала муфсидтерді, жаңағы бүлік шығарғандарды жақсы көрмейді. Олар Алла тағаланың махаббатынан махрұм адам екендігін баян етеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның мынандай бір өсиеті бар. «Әлә ухбирукум» мен сендерге бір хабар берейін бе? «Би афтари мин дәрәжәте сиями вассалати вассадақати» дәрежесі оразадан да, намаздан да, садақадан да абзал болған нәрсе дейді. Сонда сахабалары тұрып, намаздан, оразадан, садақадан да абзал болған ол қай нәрсе деп, айтшы ей Алланың елшісі, көрсетші сол нәрсені, бізге хабар берші деген кезде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам «Ислаху дәтәл бәйін» өзара қарым қатынасты бұзбау дейді, бірлікті сақтау. «Фәинна фәсәда дәтәл бәйін» хиәл халиқа» шындығында өзара бүлік шығу, өзара қарым қатынасты бұзып жіберу «хиәл халиқа» ол ұстара сияқты. «Лә ақулу тәхліқу шағыр» мен шашты қырқады деп айтпаймын. «Уәләкен тәхліқу дин» бірақ бұл өзара қарым қатынасты, өзара бүлік шығу ол дінді қырқады. Бүлік шыққан жерде ендеше дін болмайды екен. Ал дін болмаса, Алла тағаланың сол жерге ашуы түседі. Алла тағала солындай нәрселерден баршамызды сақтасын. Енді ынтымақ пен бірлікке, тыныштыққа себеп болатын бірнеше исламның қағидалары бар. Соның ішіндегі біріншісі ол өзгенің хақысын бұзбау.
Ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам атили ди кулли хаккин хаккаху. Хақысы бар адамның хақысын беріңдер дейді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ендіше өзгенің хақысын жеу, басшы болатын болса өзінің қарамағындағы адамдардың хақысын жеу, көршінің хақысын жеу, тағызда басқа, яғни осы біреудің хақысын жеп кету, қазақы сөзбен айтқан кезде біреудің ала жібін аттап кету, бұл бірліктің, ізгіліктің, бейбітшіліктің кетуіне себепкер болатын үлкен нәрсе екен. Ислам ендеше осы біреудің хақысын жеуді алға қояды. Тәубенің қабыл болу шарттарына кіретін нәрсе, ол үшеуі Алла Тағалаға байланысты болса, күнәдан тоқтау, өкіну, Алла Тағалаға жаңаға жалбарынып кешірім сұрау болса, төртіншісі біреудің хақысын жесе, сол хақысын одан кешірім сұрау. Яғни біреуді ренжітсеңіз, Алла мені кешіре көр деп Алладан сұрамайсыз. Бірінші сол ренжіткен, хақысын жеген адамнан кешірім сұрап барып, одан кейін осы жасаған ісімді Алла Тағала кешірші деп Алладан сұрайды. Яғни Алла Тағала біреудің хақысын жегенді ендеше кешірмейді екен. Бұл үлкен мәселелерден болып есептеледі. Екіншісі әділ болу. Қазақта тура биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ дейді. Әрбір нәрседе әділ болу. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қияметте көлеңке болмаған сәтте жеті түрлі адамды өзінің аршысының көлеңкесін алады, мейіріміне алады дейді. Соның біріншісі имамун әдилун, әділ басшы дейді. Яғни әрбір жерде әділдікті ұстау, тіпті өзіңнің жақының болса да әділдікті ұстау, ол қоғамның бірлікте болуына, бейбітшілікте болуына себеп болады екен. Үшіншісі бұл мейірімді болу, кешірімді болу. Пайғамбарымыз айтады, күллу бәни әдәме хатта, әрбір адам баласы қателеседі дейді. Уа хайрул хаттаина әт-тәуабун, қателесушілердің ең хайырлысы тәубе қылғандар. Қазақта сүрінбейтін тұяқ жоқ дейді, жаңылмайтын жақ жоқ дейді. Сондықтан да кейбір кезде сондай қателесіп қалсақ, бір бірімізден кешірім сұрап, және кешіре білу, бұл өте үлкен нәрсе. Бабаларымыз айтады, жақсы адамның ашуы шәл орамал кепкенше, жаман адамның ашуы басы көрге жеткенше дейді. Сондықтан да кешірім болу, кешіре салу, мұсылманның мұсылманға үш күннен артық ренжісуінде адал емес екендігін білген мұсылман өзінің қарамағындағыларға кешірім болады екен. Және қоғамның тағы бір үлкен бөлшегі, бірлігінің бөлшегі, ол жақсы мінез құлықта әрбір адам болу. Яғни семьяда жақсы мінез құлықта, баласымен, әйелімен, қоғаммен. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламнан сұралған кезде жәннатқа қандай адамдар көп кіреді деп, сонда пайғамбарымыз айтқан екен, тақуалла, Алладан қорқатындар және көркем мінезділер деген екен. Алла Тағала мінездерімізді көркем қылып, елімізді аман, жұртымызды тыныш, отанымызды бейбіт болуын Алла Тағала нәсіп етсін. Субханакаллахумма вабихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илайк, бирахматика рахмана.